Кішкентай ауылдағы бір бала үлкен болашақты армандайды. Бірақ қазіргі білім сапасы әлі баланың қай жерде дүниеге келгеніне байланысты. Бір мектепте көп оқушы және мықты мұғалімдер. Ал енді бірінде санаулы ғана бала және кадр тапшылығы. Жас мамандардың көбі ірі қалаларда жұмыс істейді. Ал ауылда мектептерде бір ғана мұғалім бірнеше пәннен сабақ беруге мәжбүр. Бірақ Қазақстандағы әрбір баланың сапалы білім алуға құқығы бар. Lifted – жаңа буынға білім беру цифрлық экожүйесі. Мұғалімдердің өздері жасаған платформа. Сапалы білім оның қай жерде тұратынына қарамастан, әр балаға қолжетімді болу үшін. Lifted дәстүрлі оқыту мен заманауи технологияларды біріктіреді. Баланың қала мектебінде немесе шағын ауылда оқитыны маңызды емес. Платформа Қазақстан бойынша бірыңғай сапалы білім беру жүйесін қалыптастыруға көмектеседі. Тіпті жазбаша жұмыстардың өзін бұл жүйе автоматты түрде талдап, тексеріп, объективті баға қоя алады. Lifted шағын мектептердегі кадр тапшылығы мәселелерін шешуге көмектеседі. Және де мықты бір мұғалім еліміздің бірнеше өңіріндегі балаларға бір уақытта білім бере алады. Бұл жүйе білім беру теңсіздігін азайтып, сапалы білімді ең шалғай ауылдарға дейін жеткізуге көмектеседі. Lifted мұғалімге әр баланың оқу процесін нақты уақыт режимін көрсетуге көмектеседі. Платформа оқушы экранда не болып жатқанын, қай жерде қиналып отырғанын, сабаққа қаншалықты қатысып отырғанын және де оған қандай деңгейде тапсырмалар сәйкес келетінін көрсете алады. ЖИ оқушының деңгейін автоматты түрде анықтап, оған жеке тапсырмалар құрастырады. Ал прокторинг жүйесі бағалаудың объективтілігін сақтап, тапсырмалардың орындалуын динамикалық бақылауға көмектеседі. Lifted мұғалімнің күнделікті рутиналық жұмысын автоматтандырады. Сабаққа дайындықтан бастап тапсырмаларды тексеру және анализ жасауға дейін. ЖИ репетитор мен интеллектуалды тренажерлар балаларға емтихандар мен олимпиадаларға дайындалуға көмектеседі. Қазірдің өзінде Lifted арқылы білім алатын оқушылар жоғары нәтиже көрсетуде. Ата-аналар баласының жай бағаларын ғана емес, оның оқу процесін әрі толықтай объективті көрінісін көреді. Lifted Қазақстан бойынша бірыңғай білім стандарттарын қалыптастыруға көмектеседі. Мектептер оқушылардың білім сапасы бойынша аналитика алады. Білім басқармалары өңірлер бойынша, министрлік бүкіл ел бойынша. Балаларымыздың деректерін қорғау – Қазақстанның болашағын қорғау. Lifted – Қазақстанның білім беру жүйесін жақсарту үшін Қазақстанда жасалған платформа. Барлық деректер қорғалған, сертификатталған және ел ішінде сақталады. Біз өзіміздің цифрлық білім беру инфрақұрылымымызды, технологиялық болашағымызды қалыптастырып жатырмыз. Қазақстан Республикасы Конституциясының 30 бабына сәйкес, әрбір баланың сапалы білім алуға құқығы бар. Lifted осы құқықты шынайы өмірде жүзеге асыруға көмектеседі. Бір платформа, мыңдаған мұғалім, бір мақсат: Қазақстандағы әрбір балаға сапалы білім беру.